Қайырлы күн, ТДК Қырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар студияда Дана Қайратқызы. Су саласын цифраландыру, маманда ерлау және жаңа су қоймаларын салу. Қытай Халқы Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қазақстанға мемлекеттік сапар аясында су ресурстары және ирриграция министрі қытайлық ірі компаниялармен келіссөз жүргізді. Уже в текущем году состоялись три. Цифрлық технологиялар дақыл түрлеріне климатқа және аумаққа байланысы суды дәл және уақытлы бөлуді қамтамасыз ете отырып, су ресурстарын басқарудың тиімділігін айтарлықтай арттыруға мүмкіндік береді. Бірлескен күш-жігер, ресурстар мен тәжірибені пайдалана отырып, алдымызда тұрған мақсаттарға қол жеткізе алатынымызға сенімдімін. Қазақстандық колледждердің студенттері мен педагогтері енді тағылымдамадан Қытайға барып өте алады. Екі ел арасындағы техникалық және кәсіби білім беру ынтымақтастығын нығайту мақсатында бүгін министрліктер өзара осындай келісімге келді. Тараптар қос дипломдық білім беру, сондай-ақ бірлескен білім беру бағдарламаларын колледждерді инновациялық дамыту бойынша бірқатар жобаларды жүзеге асыру мүмкіндіктерін талқылады. Біздің техникалық кәсіптік білім саласындағы техникалық мамандықтарды дамытуға қатысты көптеген қазір жаңалықтар енгізілуде. Осыған байланысты жаңа технологияларды Қытай өндірісіндегі дамып жатқан жаңалықтарды біздің колледждермен бірлесе отырып, оны дамыту бағытындағы келісімдерге бір келдік. Сондықтан да бұл жалпы біздің балаларымыздың мына саладағы білім біліктілігін арттыруға, ертең жұмысқа тұруда да, және мықты маман болып қалыптастыруда бірден бір әсер ететіндігі белгілі. Бұдан бөлек, жаңағы құзыреттілік орталықтарын құру, яғни біздің педагог мамандарымыздың да осы білім біліктілігін арттыру бағытында да нақты келісімдерге келдік. Министрліктің мәліметінше, қазақстандық колледждерде бүгінде 540 мыңнан астам студент білім алуда. Тегін білім берумен олардың 65%-ға жуығы қамтылған. Сондай-ақ кәсіпорындардың сұранысы бойынша қосымша жыл сайын 10 мыңнан астам студент оқуға қабылдануда. Биыл Батыс Қазақстан облысында 3,5 миллиард теңгеге электр желілері жөнделеді. Оның 1 миллиард теңгесі республикалық бюджеттен бөлінген. Бұл жұмыстар тамыз айының соңына дейін жалғасады деп жоспарланып отыр. Облыста жалпы 20 мың шақырымға созылған электр желісінің 15 мыңы тозып тұр. Яғни желінің 80% әбден ескірген. Түгел жаңарту үшін 168 миллиард теңге қаражат керек. Биыл президент тапсырмасына орай республикалық резервтен бөлінген электр желілерін қалпына келтіруге 1,1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Мәселен, бүгінге дейін Қаратөбе ауданындағы су тасқынынан қираған және үзілген электр желілері толықтай қалыпқа келтіріліп жаңартылған. Оған қоса Бәйтерек ауданындағы Шалғай, Кеңтөбек, Бөрлі ауданындағы Александровка, Шыңғырлы ауданындағы Ашсай елді мекенде электр желілері жаңғыртылмақ. Жылдың соңына дейін аталған әуе желілерін ауыстырып, бөлінген қаражатты 100% игеру жоспарлануда. Жалпы енді облысымыздағы жиі айырулардың үлкен себептерінің бірі облысымыздағы электр желілерінің үлкен тозуы болып саналады. Еске сала кетейік, елімізде болған алапат су тасқыны салдарынан инженерлік әлеуметтік инфрақұрылым және жолдар бүлінген болатын. Атап айтқанда, 2-3 мың астам электрмен жабдықтау тірегі қирап, 54 шақырым жел үзілген. Қазіргі таңда оның 40%-нен астамы қалпына келтіріліпті. Жұмыс жаз айларында қарқынды жалғасып жатыр. Негізгі шаралар желтоқсан айының соңына дейін аяқталуы тиіс. Мына ақша деген әрине көмек болады. Біздерде 3 мың шақырымның үстінде 35 киловольттық әуе желі бар ғой. Енді мынау деген біздерде жаңа біреу 23, біреу 33 шақырым, 20 шақырым. Ол деген жеті оннан бірі ме? Ол көп емес, но дегенмен толып кеше суға кеткен жаңа бағаналар құлады. Мына Александровка болсын. Барлық қанша шақырым не бар? Сонда желі бар бізде. Біздерде қазір облыс бойынша 20531 шақырым әуе желілері 04, 10, 35-110-220 киловольт деген желілер бар. Жалпы сомасы 3 миллиард 700 миллион теңгеге 560 шақырым электр желілері жөнделеді. Және 154 подстанция болса, оның тек қана 10-ы қалыпқа келдіріледі деп жоспарланып отыр. Оған қоса Батыс Қазақстан электр желілерін тарату компаниясы акционерлік қоғамы инвестициялық қаражат есебінен де желілерді жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Жертөленің жыры әлі біткен жоқ. Самал ықшам ауданы 92 мекен жайындағы тұрғындар талабы қолданысқа берілген үйдің құрылысы көңіл көншітпей, жертөле суға толып, салдарынан қабырғасы жарылған баспана иелері бұған дейін арнамызға шағымданған. Бірақ күзден бері қордаланған мәселе шешімін таппаған соң журналистік зерттеу жүргізді. Бірге назар аударайық.
Самал көшесі 92-ші үй мекен жай бойынша жер төлені су басып кетті. Үй 22-ші наурыздың 2021 жылы пайдалануға берілген. 9 қабатты 4 кіреберіс, 180 пәтер және 1000-ға жуық адам тұрады. Үй тұрғындары кімге шағымдарын білмейді. Одан бөлек құрылысшылар бұл жерде құрылыс материалдың қалдықтарын және де киімдерін тастап кеткен. Үй тұрғындары бұл киімдердің барлығын өздері жинап, қапқа салып қойған. Былтыр тұрғындардың шағымы бойынша оқиғаның мән-жайын анықтауға арнамыздың түсірілім тобы барып, наразылығын тыңдадық. Үйдің жертөлесін әп-сәтте толасы жауған жаңбырдың суы толтырғандықтан, қабырғасы жарылған үйге тұрғындар риза еместігін естіген соң көзбен көріп қайттық. Қайта кетейік, аталған баспананың кепілдік міндеттемелерін нысанға қолданысқа берілген кезеңнен бастап 5 жыл уақытты құрайды. Түйткілді мәселенің түйінін шешу үшін облыстық әкімдікке барған едік. Ендігі 15-ші қаңтардан бастап комиссия мүшесі құрылады. Жаңа қортындыға сәйкес құрылыстық нормаларға жасауға болатын жұмыстар қазіргі енді ауырайы қалдың білес. Соған қортындыға сәйкес жойылатын болады ақаулар. Жаздың айы, көңілі толмаған тұрғындар тағы да редакцияға хабарласты. Әзірге ешқандай жөндеу жұмыстары басталған жоқ дейді олар. Осы үйге кіргенімізге 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде бірнеше мәрте біз болашаққа жаңағы хабарлама жіберіп, барлық тұрғындардың атынан бірнеше рет арыз жазған болатынбыз. Осыларды қалпына келтіруге бірнеше рет хат жазып, сұраныс жазып, хат жіберген болатынбыз. Бірақ ешқандай оңдалмады, біздің сөзімізді ешқандай құлақ аспады. Боранды күні берілген уәдемен үдеге үміттеніп, межелі күннің келгенін күттік. Арада 6 айдан аса уақыт өтті. Жақын арада құрылыс жұмыстары басталғанын естіп, бірден Самал көшесі 92-ші үйдің қазіргі жағдайын білуге жол тарттық. Атмосфера оңды батыр. Земле не рабочий батыр. Жер не стары. Ештандай не жоқ. Атмосфера не жоқ. Качественно запереміз. Болды. Мен басқа айтарым жоқ. Материал бар, кісі бар, көлік бар. Қандай транспорт керек, бәрі де бар. Құралдарын бәрі де бар. Тек кішкені шыдамдылық керек болды. Құлақпен естіген емес, көзбен көргенге сенетін кәсіп иесі болғандықтан жағдайдың жай жапсарымен таныстық. Енді 15 күнді көзден таса қалдырмаймыз. Дана Келебаева, Марлен Скалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстан Республика парламенті мәжілісінің депутаттары Бәйтерек ауданында орналасқан жылы жайдың жұмысымен танысты. Олар аталмыш кешеннің жұмысындағы олқылықтарды анықтап, шешу жолдарын қарастырды. Шенділердің шаһарымыздағы өнеркәсіп орталығы туралы ойғандай, халық игілігіне жұмыс жасайтын жылы жайға мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсетілмек? Толығырақ арна тілшісі Ахмет Ғалам тарқатсын. Осыдан 3 жыл бұрын егемендігіміздің 30 жылдығымен ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің күн аясында ашылған өнеркәсіптік жыл жайдың қазіргі жағдайымен мәжіліс депутаттары танысып шықты. Бақылау барысында қиярдың ірі және ұсақ жемісті сорты, сондай-ақ қызанақтың дара ірі тұқымды және ұсақ дақылды түрлері қалай өсіріліп өндірілетінін көрдік. Голландиялық екі агроном бас кеңесші 200-ден астам жұмысшы жұмылдырылған кешенде кемшілікте жоқ емес. Қазақстан Республикасының мәжілісінің депутаты Абзал Құспанда жылжайдың жай күймен танысып, мұндағы аталмыш проблемаларға тоқталып өтті. Проблемалары сол енді мынау газбен қамтамасыз ету барысында енді газ беруші мекемемен арасында проблемаға байланысты болып тұр. Бұл жылжайдың жұмысының ерекшелігі сол, бұл еш уақытта бір азғантай уақытқа болса да жылу беру тоқтатуға болмайды. Жылу беруді, жарық беруді немесе жаңа система кондиционирования үстіне жаңа сумен бүркіп тұрады. Осы жүйелер азғантай уақытқа да тұрып қалуы мүмкін. Егер тұрып қалатын болса, бүкіл кешеннің жұмысы былайша айтқанда үлкен жаңағыдай авариялық жағдайға ұшырайды. Сондықтан да оған жол беруге болмайды. Әдетте оңтүстіктің өнімдерін тасымалдап әуре болатынымыз рас. Ал бұл өзіміздің өңірлік өнеркәсіп солармен тең терезелі десек қателеспейміз. Өйткені жылыжай тауарлары еліміздің әр қаласына және кейбір тәуелсіз мемлекеттер достығы елдеріне дейін тарап отыр. Күніне мұнда 40-45 тонна өнім өндіріледі. Жалпы оның шамамен 10% экспортталған, қалған мөлшері отандық сұранысқа ие. Енді өздері айтып отыр, біздер де ойламап едік, мындай осындай кезге жетеміз ғой. Осындай өндірісті біздің қалада болады деп. Оған да қуанып отыр, рахмет. Енді айтқан бір жалпы бірек нелеріміз болды, проблемалеріміз болды, айтылды. Өнімнен кейін батыва деген бар, сол шығады, соны деген қайда жіберетінін білмей жатырмыз. Соны шешіп көреміз деді.
Отандық өнім өндіруші осындай өнергәсіп орындары ел экономикасының дамуына үлкен септік тигізетіні хақ. Оларды демеуші депутат, қолдаушы қоғам болса, толағай табысқа жетеріне сенеміз. Ахмет Ғалам, Нұрлан Кунашев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Төтенше жағдайлар департаменті еріктілермен бірлесіп өрт қауіпсіздігіне арналған оқу жаттығу өткізді. Шараға қалалық төтенше жағдай басқармасы мамандары мен еріктілер жұмылдырылды. Мақсаты көп қабатты тұрғын үйдегі өрттердің алдын алу, өрт сөндіруші қызметкерлердің дайындық деңгейін арттыру. Өрт қауіпсіздігіне арналған оқу жаттығу Абай даңғылы 216 мекен жайында орналасқан көп қабатты тұрғын үйде өткізілді. Шарада өрт кезінде тұрғындарды эвакуациялау, құтқару жұмыстары пысықталды. Шараның негізгі мақсаты көп қабатты тұрғын үйдегі өрттердің алдын алу, сондай-ақ өрт сөндіруші қызметкерлердің дайындық деңгейін арттыру. Балаларды қараусыз қалдырмау мақсатында қысқа тұйықтаулардың алдын алу, көп қабатты тұрғын үйде болатын өрттердің алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, олардың алдын алу бойынша жүргізіліп жатқан іс-шара болып саналады. Бұл оқу жаттығудың министрліктің бекітілген бекітпесіне сай осы шілде айының соңына дейін өткізілетін болады. Оқу жаттығулар қала бойынша орналасқан 28 метрден жоғары көп қабатты тұрғын үйлерде. Сонымен қатар көп қабатты үйлердегі тұрғындарды өрт қауіпсіздігі қағидаларынан хабардар ету мақсатында үнпарақтар таратылып, түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Біз жайық жастар волонтер корпусы төтенше жағдайлар департаментімен келісімге отыра отырып, осы жаз мезгілі басталғалы бері қаламыздағы қауіпсіздікті алдын алу үшін түрлі жұмыстарды атқарудамыз. Яғни біздің мақсатымыз қала халқына, қала тұрғындарына жазғы қауіпсіздікті алдын алу мақсатында оқу жаттығу шараларын және түсіндірме қағаздар, яғни жарнамалар тарату арқылы жазда болатын жағдайлардың алдын алуға шақырамыз. Биыл Орал қаласында 6 айдың ішінде 175 өрт тіркелген, оның 74-і жеке тұрғын үй секторында орын алған. Еркебұлан Серкілі, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Оралда Жәңгірхан көшесі 50-ші үйде жаңғырту жұмыстар жүргізілуде. Бұдан бөлек шаһарда 25, Ақсайда 18 үйдің құрылысы қызған. Жеделсатыларды да қалыпқа келтіру шаралары қолға алынған. Өткен жылы тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасы бойынша қаражаттың бөлінбеуіне байланысты бірқатар жұмыстар биылғы жылдың еншісіне қалған еді. Қазір біз өздеріңіз көріп тұрғандай Жәңгірхан 50 мекенжайындамыз. Бұл үйдің шатырларына жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Облыстық тұрғын үй шаруашылығы басқармасы мамандарының мәліметіне сүйенер болсақ, Ақсай қаласында 18 үйдің құрылыс жұмыстары жүріп жатса, облыс орталығында 26 көп пәтерлі баспананың шатырларына жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұдан бөлек 6 көп пәтерлі баспананың жедел сатысы ауыстырылатын болады. Бұл жұмыстар күзге дейін аяқталады деп күтілуде. Жылдың осы маусым айына дейін осы 26 үйді бітіретін боламыз. Қазіргі таңда құрылыс жүріп жатқан тұрғын үйдің құрылысы Жәңгірхан 50 үлкен көп қабатты тұрғын үй. Қазірдің төбе жағынсын ауыстырып жатыр. Қазір құрылыс жұмыстарының 40% аяқталған. Бұнда қазіргі күнде 6 құрылысшы, одан басқа да тас қалаушылары бар. Олардың бір 2 кісі, 3 кісі деген болады. Және техникасы осы көріп тұрғанда көтергішті крандар бар. Және толықтай қамтылған техникамен де. Жалпы облыста 1508 көп қабатты пәтер болса, олардың 80% жаңғыртуды талап етеді. Айта кетерлігі, тұрғындар мердігер мекемені өздерінің қалауы бойынша таңдайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында оңалту орталығы жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Әлеуметтік нысан 150 орынға арналған. Орталықты салу үшін қазынадан 7,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Құрылыс барысы туралы толығырақ арна тілшісі Ажар Хамитованың бейнематериалында. Батыс Қазақстан облысында 24700-ден астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 3130-ы бала. Олардың денсаулығын түзету үшін үнемі дәрігерлердің бақылауы мен оңалту шаралары уақытылы орындалуы керек. Арнаулы әлеуметтік қызметтермен 5000-нан астам адам қызметін алып отыр. Соның ішінде айтатын жағдай бүгінгі күні осы адамдарға именно психоневрологиялық менталдық бұзушылықтар бар адамдарға және тірек қимылы бұзылған адамдарға 150 орындық оңалту орталығы салынуда. Әлеуметтік нысан Орал қаласында Ақжайық шағын ауданында бой көтермек. 2022 жылы Орал қаласында оңалту орталығының құрылысы басталған болатын. Қазіргі таңда ішкі әрлеу жұмыстарына кіріскендігі көріп тұрғандарыңыз ай, ғимараттың есіктері орнатылуда, қабырғалардың сылақ жұмыстары жүргізілуде.
Құрылыс жұмыстарының дені аяқтала келген, тек ішкі электр желілерінің монтажы, есік терезелерді орнату мен ішкі әрлеу жұмыстары қарқын алған. Қазіргі таңда нысан басында 190-ға жуық қызметкер еңбектенуде. Сейчас ведется строительство. Қазіргі таңда ғимараттың ішкі әрлеу жұмыстарына кірістік. Қызметкерлеріміз бел жазбай тер төгуде. Әлеуметтік нысан мүмкіндігі шектеулі жандардың қимыл қозғалысын шектемеу үшін барлық құжатта көрсетілген ережелерді сақтаймыз. Ғимарат 5 блоктан тұрады. Мұнда емдік корпустар, бассейн, стоматологиялық кабинет, акциялы емдік шараларды қабылдайтын кабинеттер жұмыс істемек. Оңалту орталығын салу үшін қазынадан 7,5 миллиард теңге бөлінген. Үш қабатты ғимарат, жер учаскесінің аумағы 5-8 гектар. Ғимараттың жалпы ауданы 22 000 шаршы метрді құрайды. Облыс тұрғындары асыға күткен арнайы орталық осы жылдың соңында пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Ажар Хамитова, Марлен Искалиев, Нұрлан Кунашев, Фарида Ахатова, ТДК Ағыры телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Маңғыстауда құрық порты арқылы жыл басынан бері 1 миллион тоннадан астам жүк өткізілді. 700 мың тонна жүк портқа теміржол арқылы жеткізілсе, қалғандары жүк көлігімен тасымалданды. Жалпы биыл 2 миллион 300 мың тонна жүк өткізу көзделген. Соған сәйкес, қазір қосымша айлақтар мен астық терминалы салынып жатыр. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, бұл жобалар құрық портында ірі теңіз көліктік логистикалық кластерін құруға мүмкіндік береді. Құрық порты бұдан 10 жыл бұрын жаңа Жібек жолы жобасы аясында құрылды. Содан бері жүк өткізу қуаты жылдан жылға ұлғайып келеді. Қытайдан келетін транзит жүк құрық порты арқылы Каспий теңізіне шығып, одан әрі Әзербайджан, Грузия, Түркия және Еуропаға жөнелтіліп жатыр. Құрық портының аумағында қатты жел болмайды. Бұл оның басты ерекшелігі. Сондықтан автокөлік және темір жол паромы жыл бойы тоқтаусыз жұмыс істейді. Бізбен әріптестік байланыс орнатуға ниеттілер көп. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес порттарда ірі теңіз көліктік логистикалық кластер құру бойынша кешенді жоспар әзірленді. Соның аясында айлақтардың контейнер өткізу қарқыны артып, терминалдардың жұмысы өзгереді. Жалғастырамыз. Шілде айының 2-ші жексенбісі Қазақстанда балық шаруашылығы қызметкерлерінің күні. Бұл атаулы датаның мерекелік күнтізбеде өзіндік орны бар. Айтулы күн балық шаруашылығын дамытудың тың тетіктерін дамытуға мүмкіндік беріп, ортақ іске біргетін балықшы қауымның мәселесін оңтайлы шешуге жол ашады. Бүгінде балық шаруашылығы елімізде қарқынды дамып жатқан салалардың бірі. Батыс өңірінде бұл саланың өткен ғасырдың 30-шы жылдары негізі қалана бастады. Жайық Каспий бассейніндегі балық инспекциясы кеңес заманында бүкіл КСРО-ны балықпен қамтамасыз етті. Қазіргі таңда да Батыс Қазақстан облысы балық шаруашылығы инспекциясы қызыл кітапқа енгізілген балықтар мен заңсыз балық аулаудың алдын алып, экожүйенің сақталуын қадағалауда. 30 жылдан астам тәжірибесі бар білікті маман мереке қарсаңында салаға қалай келгенін айтып берді. 1991 жылы көктем айларында келдім. Ал енді бұл мамандыққа, бұл жұмысты таңдаған есебім, енді өзім әкем сушы болған соң табиғатқа жақынырақ жүрдім. Және мына әуесқойлық балық аулауды өзім сүйдім. Сол уақытта сосын мына сүйіншіпеншілігім табиғатқа ауыстыма білмейім. Ал сол жылдардан бастап мына Жалпақтал ауданды балық қорғау инспекциясы ашылғанда соған орналастым. Тәжірибелі қызметкер мамандықтың қызығы мен шыжығына тоқталды. Су тасып, сайсалалар етіп, жаз кезінде қайттан өзендер кері тартылғанда тұйықталып қалған су тоғандардағы балықтардың жаппай шабақтарын қырылып қалмасын алдын ала алып зерттеу жүріп, мына өкілетті жергілікті органдарға алды-алдында айтып ескертіп, сол құтқару жұмыстарын жүргіземіз. Ал енді кемшілігіміз сол мына инспекторлық составтар қазір соңғы кезде қысқартыла тым азайып кетті. Облыс бойынша біздерде тек қана мемлекеттік инспектор, қазір тек қана 16 инспектор. Бұдан бөлек жас мамандар да батыс өңірдегі балық қорғау шараларына белсенді атсалысып келеді. Өзіміздің белгіленген дислокация бойынша аумағымыз бар. Соған және де басқа да облыс бойынша қай өңірде жаңағы бұлатырған сияқты ақпараттар түсетін болса, сұраққа барып отырамыз. Балық шаруашылық қызметкерлер күнімен әртістерінде және де барша осы салада қызмет атқарған еліміздегі қызметкерлерді құттықтағым келеді. Өзен көл теңізіміз балыққа толса, халықтың берекесі мен байлығы. Бүгінде күндемей түндемей еңбек етіп жүрген мамандар өңірдегі балық шаруашылығының дамуына елеулі үлес қосып жүр. Ендеше мереке қарсаңында барлық сала қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтаймыз. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.
ТДК Хректель арнасына келіп түскен ақпарттар легі осындай. Айта кеттейік, осы жексенбіде апталық ақпар бағдарламасы өтеді. Әріптесім Жандос Қамза ең өзекті мәселелерді талқылайтын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.